Хей, бәріне сәлем, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бірге Диди. Иә, достар, короче, бүгін біз Сезім екеуміз Майнкрафтта итальянский мобтарды салатын боламыз. Және де менің қасымда Сезім. Бәріне сәлем, достар! Иә, бізде барлығын итальянский мемдерді білетін болатын шығарсыңдар, иә? Ондай болса, кеттік. Короче, Сезім, білесің ғой, иә, сен бәрін? Иә. Так, кім қандай салатынын айтпайсың, сен маған айтпайсың, мен саған айтпаймын, иә ма? Иә. Так, қай жерді аласың? Мен мына жерді ала салайын. Мен мына жерді аламын. Бопты, бір біріне қарауымызға болмайды, иә? Мхм. Короче, все. Бұл шексіз не ма, нетін минут или? Ну иә, уақыт берілмейді бұл жерде, только өзің сала алған саласың, иә? Мгм. Ну все, давай, бастай береміз, иә? Иә. Все, кеттік онда. Короче, достар, Сезім мені естіп тұрған жоқ. Так, бізде, мен көріп тұрғандарыңдай, қолымдағы блоктар ерекше да. И бізде мен ананы саламын, типа капучино ассасино деген бар еді ғой, вот соны салатын боламын. Ал Сезім нені салатынын білмеймін. Думаю, ол тун тун сахур или балерина капучиноны салатын шығар. Так, давайте оны мен черный бетон и оғда только ақ пен қара араласады, иә? Так, сала аламын ба мен оны? Вообще салып көрмеген. Давайте бір нормальный бүйтіп. Так, оны қалай саламыз? Короче, бірдеңе қылдырып келтіруіміз керек қой. Так, аяқтарында нелері бар, осылай, осылай сала берейік. Так, короче, достар, бізде мынандай болып шығып жатыр біздің ассасинамыз. Сезім мені әлі де не естіп тұрған жоқ, ол не салып жатқанын да білмеймін әлі. Ода ақ, қара, ақ болады, иә, капучиномыз. Енді сәл қара бізде бұл жерде сәл бір блокқа ма қоямыз или бұл жер дәу болатын ба еді, есімнен шығып кетті. Қазір көретін боламыз. Сезім оңай нәрселерді салатын шығар. Ол ана бар еді ғой, ол не салатынын білмеймін, бірақ мен ойлаймын, что ол тун тун сахур салып жатыр деп. Короче, достар, менікі мынандай болып шығып жатыр. Мына жердегі серый төбесінде, короче, анандай бір темірмен бірдеңе болып тұрады сол. Короче, міне, мына жерге қазір екі көзін саламын. Так, қазір Сезімге не жіберейін. Сезім! Ау, ау. Болдың ба сен? Жоқ. Мен болып қалдым уже, көзін салам, болды. Менде әлі көп. Қолын салып болды, сіз отыра бермейміз біз. Короче, достар, Сезім болып алсын, біз күтейік. Біздікі мынандай болып шықты. Мына аяқтары кішкентай болып қалмады ма? Так, ішінен бүйтіп қарап жүрсек, дым көрінбейді. Короче, осындай болып шығып жатыр. Короче, достар, қараңдар, біздің капучиномыз осындай болып шығып жатыр. Не, мына мечтері бірдей болып тұр, бірақ все равно ұқсамайды десе, мынаны мына жағынан бастаптым ғой. Короче, қайсысы әдемі негізі? Думаю, мынау жақсы ма или анау ма? Короче, мен екеуін екі түрлі қылыптым, енді байқап тұрмын бұны. Қайсысы нормальный? Думаю, мынау нормальный, иә? Онда мынаны жөндейік. Сезім, сен болдың ба? Ай, иә. Болып қалдың ба? Иә. Бопты, онда мен де жөндеп алайын. Короче, бізде мынандай болып түзетіп қойдым, иә? Короче, бірдей болды ма? Думаю, бірдей болды, иә? Короче, Сезім, біттің ба? Иә, келе берсең болады. Болды ма, уже бітіп қойдың ба? Да. Да. Онда кімге барайық бірінші? Саған барайын ба? Білмеймін, өзің біл. Сен маған келсе онда бірінші. Жарайды. Қайдасың Бара сен? берейін ба? Иә, келе бер. Так, қайдасың? А, мына жақтан келе жатсың ба, қалай? Ебать, как не еді аты? Қандай? Ол күшті. Аты не екенін білесің ба, қандай персонаж? Час, ой, қазір айтамын. Айт. Ойлан, ойлан. Ай, таптың ба? Иә. Қандай? Капучино ассасина емес пе? Иә, дұрыс. Ұқсай ма? Да. Короче, енді сенікін көрейік. Сезім не саған, мен білмеймін, но көрейік барып. Барасың ба өзің или бірге бар? Жүр, жүр, жүр. Так, ойбай, что это? Мына жақтан қарасай. Қаяқтан? Мынау не емес па, иә? Бір аты қиын. Мынау құрбақаның көзі осындай ма, не? Ой, білмеймін, сал, сал. Мынаның атын білуші едім, но аты қиын бірдеңе деп. Аты қандай еді, білесің ба сен или? Комментарийға, достар, комментарийға жазып кетіңдер. Иә, достар, сендер білетін болсаңдар, обязательно комментарийға жазып кетіңдер. Онда, достар, осы жерден видеоны аяқтайық. Сендерге видео ұнаған болса, арнаға тіркел, лайктан жазып кетіңдер. Бүгінгі бөлімде біз осындай ассасин, капучино ассасиномен және де, ойбай, және де құрбақа саған болатынбыз. Ана құрбақа ма еді аты, есімізде жоқ. Комментарийға жазып кетіңдер сендер. Және де менің жанымда болған Сезім. Сау болыңдар, достар. Иә, давайте.